Сәлем, сәлем достар! Сіздермен бірге Елшат пен Көңілдарыңызға қош келдіңіздер. Бүгін біз трейд түсіреміз. Вот это поворот! Інім екеуміз трейдке керекті заттар, олар міне бізге осындай жерге осындай заттар керек, ініме осындай заттар керек. Достар, трейдтің белгілерін түсіндіріп кетейін. Мынау жасыл түс, бұл келісемін және аламын деген сөзді білдіреді. Ал мына қосу көк, ол үстіне тағы бірдеңені қос деген. Ал мына X белгісі алмаймын деген сөзді білдіреді. Отлично! Ал ендеше видеоға кеттік. Достар, мен бірінші бастайын. Мен саған інім, так, банан берем. Алмайсың ба? Достар, менің інім келіспеймін деді, сондықтан мен оған басқа зат беретін боламын. Так, мен оған мынандай слайм беріп алдым. Алмайсың ба? Слаймға келіспей жатыр інім. Алмай. Онда мен саған мынандай барни берем. Бірден алды. Міне, бұл саған керек заттар. Достар, біздің қайттан қолданған заттарымызды қайттан қолданбаймыз. Отлично! Біз бұны мына жаққа қойып қоямыз. Енді інім берді. Так, мен бұған Давай мясо, давай мясо. Қосын, тағы да қос. А вот это нормально. Мен бұған мына жаққа қойып қоямын. Ал енді мен берем бұған. Бұған достар, мен ана бірден келісті. Жаңағы бір басты, сол кезде мен қуанды. Ал енді ол маған береді. Достар, ойын қызық болып келе жатыр. Да ладно. Так, достар, маған мынандай бояйтын берді. Ішінде новый. Так, мен оған қойдым. Тағы бірдеңе. Келісті. Міне мен алдым. Енді мен бұған тағы да бір заттан беретін боламын. Мен саған не берсем болады? Әрине, сникерс беремін. Келісесің бе? Келісті. Достар, бұл маған размер берді. Тағы да? Тағы да. Фишка. Тағы да. Мә, достар, екі фишка, мынандай лазер, мынандай жанатын. О, бүйтіп жанады екен ғой. Мен кетсем. Спасибо. Мен саған, так, не берсем болады? Ал мен саған мынандай. Достар, бұл попайт міне басылады. Інім бірден келісті жаңа ғана. Міне, попайт. О, зизи сағыз берді, мен бұны келісемін. Ал мен саған не берер екенмін? Мен саған мынандай киндерді. Достар, киндердің ойыншығына келіспей жатыр. Мен бұған кукуруз. Алдым. Менің маған. Альбини. Так. Бұл шоколад, иә? Маған кока-кола берді. Мен келісемін. Ал мен саған берсем болады. Мен саған міне пускай картошка. Достар, келісті. Ура! Енді маған інім беретін. Маған достар сникерс берді. Мен сникерсті өте қатты жақсы көремін. Сыртынан қызық кетемін, алғым келіп кетеді. Сондықтан мен келісемін. Спасибо. Мен оған сәлем. Қазір енді банан беремін. Достар, келісті. Енді сен маған бересің. Түстен бердім. Давай. Давай, бұтау. Давай, маған бір зат пышақ қосай. Достар, давай. Келсем, келсем, келсем. Не, духовая кольца беріпті. Мен саған Альбини берсем. Жоқ, мен саған басқасын берем. Так, сен маған Фрутелла бер. Так, мен саған маған фрутелла бердің ғой, мен саған ақ альбини беремін. Фишка. Мен онсыз фишка. Енді сен маған достар, маған ол мынандай көз беріп тұр. Мукай. На что ты намекаешь? Мукай дейді. Так, мен бұған кетсем. Сен саған чупа-чупс бер. Достар, чупа-чупсымен келісіп кетті міне. Енді сен ол маған Орео берді. Маған бер. Мен саған мынандай альбинидің несін беремін. Мен саған мынандай беремін. Міне. Мен келісемін. Ха, енді маған бер. Зебра бер. Достар, енді мен ініме беретін боламын. Так, міне, давай былай дейсің ба? Міне. Достар, келісті. Ура! Молодец! Бүгінгі біздің трейдіміз аяқталды. Өте қызықты жерлері болды. Бірнеше давай былай деді, бірнеше жоқ деді. Кейде інім сразу я деп айтып кетті. Өте қызықты болды. Еще менің қаяқта сағатым деп жүрсем, ол трейдке менің сағаттарымды алып келген. Міне достар, 2 электронный сағатымды алып келген екен. Өте қызықты болды. Сіздерге ұнаса лайк басып, подписканы сұрғылт түске айналдырып жіберіңіздер. Комментарийлерін толтырып кетіңізге, кімге қай жерлері ұнады екен. Інім мен шынымен де шустрый екен, мә достар, көрмеппін мен. Спасибо, Кэп. Достар, сіздермен болған мен Иршат және інім Иршат пен көңілді арнасы. Сау болыңыздар.